Алихан Смаилов үкмет башысы болып тағайындалды. Оны премьер-министрлікке аманат партиясы ұсынды. Депутаттар дауыс берді, көпшілігі қолдады, қарсы болғандар да бар. Мемлекет башысы мәжілістің жалпы отырысына қатысып, бірқатар тапсырмалар берді. Толығырақ тілшіміз Бекболат Сатуов айтады. Алихан Смаилов үкіметті басқарғанына көп болған жоқ. Яғни министрлер кабинеті мардымды нәтиже көрсетуге уақыт тапшы болды. Сондықтан оны қайта тағайындап, мүмкіндік беруді аманат партиясы құп көрді. Кандидатурасын ұсынды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі лауазымына аманат фракциясы Алихан Асханұлы Смаиловтың кандидатурасын ұсынып отыр. Соңғы бір жылда үкіметке қоғам тарапынан айтылған сын аз болған жоқ. Бірақ министрлер кабинетінің небәрі бірақ жыл жұмыс істегенін ескеруіміз қажет. Бір жыл үкіметтің жұмысын объективті бағалау үшін тым қысқа уақыт. Оған қоса Смаиловтың кабинеті күрделі геосаяси жағдайда жұмыс жасады. Мәжілістің су жаңа депутаттарының барлығы қос қолын көтеріп ұсынылған кандидатты қолдамады. Қарсы шығып қалыс қалғандар бар. 20 жыл билікке оппозицияда жүріп, халқымыздың әл ауқатын төмендеуіне үкіметтің әлсіз әлеуметтік саясаты кінәлі екендігімізге көзіміз жетті. Парламенттік оппозиция ретінде біз бұл ұсынысқа қарсымыз. Дауыс беру барысында жалпы отырысқа қатысқан 97 депутаттың 82-сі оның кандидатурасын қолдады. 7 депутат қарсы шығып, 8 депутат қалыс қалды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Алихан Асханұлы Смаиловты Қазақстан Республикасының премьер-министр лауазымына тағайындау туралы жарлыққа қол қойды. Президент осыған дейін жұмыс істеген министрлер кабинетіне жоғары баға берді. Үкімет күрделі кезеңде жаңа талапқа тез бейімделіп, экономиканың құлдырауына жол бермегенін айтты. Керісінше, шұғыл шаралардың нәтижесінде ел экономикасы 3-2% көтерілді деді. Алайда мемлекет басшысы бұған мәз болып отыратын кез емес екенін атап өтіп, жаңа үкіметке жаңа меже қойды. Жаңа үкімет алдымен экономиканы дамытуға тиіс, себебі саяси жаңғыру үрдісінен кенже қалмау керек. Бұл өте жауапты жұмыс, деді президент. Сондай-ақ ең алдымен үкімет инфляцияны ауыздықтауды қажет екенін айтты. Оны кемінде биыл 2 есеге төмендету межесі қойылды. Ең алдымен азық-түліктің бағасын реттеу аса маңызды. Сол себепті агроөнеркәсіп кешенін және сауда-саттықты дамыту негізгі басымдықтың бірі. Ішкі нарықты өз өнімдерімізбен барынша қамтамасыз ету қажет. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемін және оның қосымша құнын арттыру керек. Қайта тағайындалған үкімет басшысы мемлекет басшысының тапсырмаларын мүлтіксіз орындауға күш-жігерін салатынын жеткізді. Өзіне сенім артқан депутаттарға ризашылығын білдірді. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, сіз айқындап берген әлеуметтік экономикалық сұрақтар бойынша, ары қарай даму бойынша халқымыздың әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын арттыру бойынша міндеттер үкіметтің жұмысының негізгі басымдықтары болады. Алихан Смаиловтың ендігі міндеті министрлер кабинетін қайта жасақтау, реформалардың нақты жүзеге асуы да осыған байланысты болмақ. Бекболат Сатуов, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.